Сәлем, менің атым Маржан. Бүгін мен сіздерге менің сүйікті хоббиім подкаст тыңдау туралы айтып беремін. Подкасттар бұл әртүрлі тақырыптарда болатын аудио бағдарламалар. Олар білім береді, көңіл көтереді және жаңа идеялар ашады. Мен подкасттарды әртүрлі себептермен тыңдаймын. Біріншіден, бұл мені жаңа нәрселерге үйретеді. Мысалы, ғылым, тарих, психология сияқты қызықты тақырыптарды зерттеймін. Екіншіден, подкаст тыңдау бұл демалыс сияқты. Көрерменсіз, үйде немесе жолда болсаң да тыңдай аласың. Үшіншіден, кейбір подкасттар көңіл көтереді, әңгімелер қызықты және күлкілі болуы мүмкін. Жалпы өзі ең мықты адам, Шәкәрім бабамыз айтқандай, өзіңмен алыс өлгенше дейді ғой. Біреудің мінін тергенше, біреудің мінін көргенше, өзіңмен алыс өлгенше дейді ғой енді. Ең мықты адам өзімен алысқан адам ғой, жаңағыдай мінезін өзгертіп, сындырып кеп тұрса да, ашу кеп тұрса да, басып кет қап, привет деп жазып бірінші. Сол кешірім сұрап бірінші. Осы ең мықты адамда, и бұл процесі бар адам ғой, былайша айтқанда, прогресс, өсуі бар адамда өзімен жұмыс істеп жатыр. Ал енді баяғы қырсық мінезде тұра бер, мен тұруым керек, жеңіл қамауым керек дейтін, ол өспейтін адам да. Ол өз дегенінде қалам дейтін адам ғой, өзім уровенінде қалам. Бала позиция дейміз бе, не дейді, сонда қалуым керек болды. Мен ешкімнен жеңілмеуім керек, ешкімнің алдында битпеуім керек, бәрін қатып қалған, мінезін те сындыра алмайсың деген сияқты. Ал енді мінезімен жұмыс істеген адам негізі өмірдің қызығы да сол. Өзіңді өзгерткенде, ситуацияларды есептей алғаныңда, артқа қарай шегініп, кез келген жағдайларда қаншалықты шегінсем дұрыс болады, қаншалықты айналып өтсем дұрыс болады дейтін, ана өзіңді өзің сыртыңнан көре алатын кез ғой. Подкаст тыңдау мені үнемі дамытады. Бұл жаңа идеяларды білуге, ойымды кеңейтуге, тіпті тілдік дағдыларымды жақсартуға көмектеседі. Кейде подкаст тыңдау шабыт көзі, шығармашылыққа ынталандырады. Кішкене осындай бір адамгершілік болса екен деймін, көп адамдарда. Өйткені бұл өмір бір-ақ рет беріледі. Біз бір-ақ рет өмір сүреміз. Қарап отырсаңыз, соны бақытты өмір сүрейік те деп айтамын мен. Бір керемет сөз естіп қалғам, Аққу Байжігіт деген композитор жігіт бар. Сол кісінің айтқан сөзі бар. Мынау өмір қысқа ғой дейді, қарап отырсаң. Қамшының сабындай емес дейді, қазір қарап отырсаң. Құстың тұмсығындай дейді. Шынымен де. Қарап отырсаң, кеше бала едік, бүгін аға жасқа келдік мысалы. Құстың тұмсығындай өмір болып қалғанда қазір қарап отырсаң. Осы құстың тұмсығындай қысқа өмірде тез-тез сыйласып қалайықшы дейді да. Керемет сөз, қарап отырсаңшы. Философиясына үңілші осы сөздің. Қысқа өмірде тез-тез сыйласайық дейді да. Міне, менің сүйікті хоббиім подкаст тыңдау. Бұл тек бос уақытты өткізу емес, сонымен қатар білім алу мен шабыт көзі. Сіздер де өзіңізге қызықты подкасттарды тауып көріңіздер.